Әлиханның әкесі кім? Бейбіт Қорған. Бейбіт Қорған. Сот отырысына Бейбіт Қорғанды шақырды. Бейбіт Қорған сараптамаға келіп, өз ДНК сынамасын тапсыруы қажет. Қара көзілдірік, бас киім. Бұлай келеді деп күтпедік. Бұл пасықтық, сенің сасып кеудең ешкімге де керек емес. Аға, ештеме де айтпайсыз ба маған? Жауап бермейсіз ба, аға? Вот осындай. Желание жоқ болса, оны заставлять етемін. Неге Атырауда өтеді, неге оған келіседі, неге астарлы ақиқаттың Төлегеніне келіспейді деймін да? Ол әйел неге Бейбіт Қорғанның жанұясын неге ойламайды? Халықтың сүйікті әнші баласы деп емес, жай ғана қарапайым азамат ретінде өзінің баласына мойындасын. Осыдан соң мұндағылар бізден құтылуға тырысты. Маған арман, үнсіз қалған, жете алмаған аққуымдайымның қанаты талған. Просмотрда бәрі де көбейіп жатыр. Черный пиар болды ғой мынау кәдімгідей. Бұл черный пиар емес, бұл Әлиханның өмірі. Жаңа маусым сәрсенбі күні КТК-да.